адамзат тарихындағы жасыл экономиканың дамуына арналған, жанданатын энергетика мен алдыңғы қатарлы технологиялар жетістіктеріне куә болатын көрме. Экспо 60-шы күн. Экспонаттар аяғыңыздың астында. Нұралем павильонның биомасса қабатына келгендер энергия түрлерін еденнен көре алады. Бір қарағанда мұның барлығы еш кәдеге жарамайтын қоқыс боп көрінуі мүмкін. Алайда бұл энергияның үлкен қайнар көзі. Өрік, жүзім, құрма сүйектері, жаңғақ, қауызы, өсімдік тұқымы мен сабан шөп үйіңізді электр қуатымен қамти алады. Бұл органикалық шикізаттан жаңа технологиялардың арқасында биоэтанол, биодизель және биогаз алуға болады. Мысалы, ағаштардың қалдықтары, осы зауыттан қалған ағаштардың қалдықтарынан оны прессеу арқылы, арнайы прессеу арқылы, ішінен оттегін шығару арқылы, оны көмір сияқты, яғни, қуаты өте көп болатын, сонда отын жасауға болады екен. Және де тағы айтсақ, осы зайтын дәндерінен оны прессеу арқылы май алуға болады. Ал майынан биодизель, биоотын жасауға болады. Аяқ астындағы органикалық қалдықтардан бөлек мұнда энергия бере алатын өсімдіктерді көруге болады. Оларды күн сайын суарып, күтіп баптайды. Келушілер бұл жерден отын түйіршіктері мен пеллеттердің не екенін, ятрафы өсімдігінің қандай пайдасы бар екенін біле алады. Мамандар 2050 жылға қарай көліктер пайдаланатын отынның 27% биомасса есебінен өндіріледі деп болжап отыр. Бұл ауаға таралатын көміртегінің мөлшерін айтарлықтай азайтуға көмектеседі. Ғалымдар биомассаны пайдалану арқылы зиянды газ мөлшерін 80%-ға азайтуға болады дейді. Фиджидің ерекше көңіл күйін өздерімен бірге мына өнерпаздар ала келді. Олар экспода өз елінің мәдениетін таныстырып жүр. Өнерлі жастардың айтуынша, олардың билері халық егемендігін, жауынгерлік рухын көрсетеді. Беттеріндегі бояулар да соған дәлел. Одан бөлек қонақтар фиджилықтардың некелесу рәсімін көре алады. Отбасы құндылықтары олар үшін өте маңызды. Бишілер өнерін экспо аяқталғанша Тынық мұхиты плазасында тамашалауға болады. Бола! Сәлеметсіздер ме? Біз Фиджи Республикасынан келдік. Билеп жүріп, біз мана рухын көрсетеміз. Біздің ұранымыз мананың энергетикалық рухы. Бей бойымызға жаңа күш қуат сыйлайды. Фиджи тілінде мана дегеніміз ішкі жан дүние дегенді білдіреді. Қазақстанға осы ерекше бейімізді көрсетуге келдік. Экспода біз бен біліндер! Қонақтарымыз бұл елдің батыс және шығыс аралдарынан келген. Фиджи мәдениеті алуан ел. Мұндағы халықтың қаны аралас. Үнді және Еуропа ұлттарымен тамыры бір. Бишілеріміздің айтуынша бұл ел флорасы мен фаунасына қамқорлық танытады. Мұхит олардың үйі. Азығы да сонда. Олар маржан кедертастарын сақтау үшін теңіздерде бөгеттер салады. Қоқысты өңдеу ісі де бір жолға қойылған. Теңізге қоқыс тастауға қатаң тыйым салынған. Теңіз көкжиектері қаншалықты шексіз болса, елдеріңіздің де жерлері соншалықты кең, ұшы қиыры жоқ екен дейді меймандарымыз. Экспоға келген олар міндетті түрде өзге өңірлерге де барып саяхат құрамыз деп отыр. Әдемі таулары мен жағажайлары бар халқы жайдары еліміз. Бізге серфинг және шопинг үшін келетіндер көп дейді. Экспода оңтүстік Африка елін таныстыруға келген Миранда Мохапи ханым. Бұл ел бүгінде энергетикалық жасыл технологияларды қажет етеді. Себебі электр тоғының негізгі үлесі көмір есебінен өндіріледі. 2030 жылға қарай бұл ел баламалы қуат көздерінің үлесін 15%-ға жеткізуді көздеп отыр. Олар шетелдік компаниялармен бірігіп, сутегі энергиясын өндіру және экологиялық отын бойынша зерттеу жұмыстарын жүргізіп жатыр. Ғылым мен технологиялар секторы біз үшін қазір өте маңызды. Себебі жаңа технологиялар халқымыздың өмір сүру деңгейін әлдеқайда жақсартар еді. Ел секциясында қонақтар сондай-ақ оңтүстік жарты шар бойынша ең үлкен боп саналатын телескоп туралы мағлұмат ала алады. Ол астрономиялық нысандарды зерттеу үшін пайдаланылады.
Одан бөлек мұнда әр оңтүстік африкалық мақтан тұтатын осы елдің белді саясаткері Нельсон Манделаның қанатты сөздерін оқуға болады. Ал Африка елінің мәдениетін дәстүрлі киімдерінсіз және қолөнер дүниелерінсіз елестету қиын. Мұнда сіз тіптен олардың аялдама деп аталатын биін тамашалай аласыз.